Бас Қазақстан облысында калитнайтқышын өндіретін қуаттылығы 6 миллион тонналық кешен салынады. Елімізде алғаш пайда болатын жобамен үкімет басшысы Олжас Бектенов өңірге сапары барысында танысты. Бүгінде мұндай тыңайтқыштарға орташа қажеттілік жылына 18 мың тоннаны құрайды. Зауытты 2035 жылға дейін кезең-кезеңмен іске қосу жоспарланып отыр. Жоба аясында 4000 тұрақты жұмыс орны құрылады. Премьер-министр Олжас Бектенов ішкі нарықты отандық ауыл шаруашылығы өнімдерімен қамтамасыз ету шараларын күшейтуді тапсырды. Үкімет басшысы Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары барысында азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында атқарылған жұмыстармен танысып, өңірдің агроөнеркәсіптік кешенін дамыту жайында баяндама тыңдады. Жылына 6000 тоннадан астам қияр мен қызанақ өсіретін жылыжай кешенін аралап көрді. Мемлекет ауыл шаруашылығы саласын жақсы қолдап жатыр. Биылдың өзінде 500 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініп жатыр. Осы ауыл шаруашылық өндірушілерді қолдау үшін тыңайтқыштар, сумен қамтамасыз етуге басқа мақсаттарға жұмсалатын шығындардың 50% субсидияланады. Қазір президенттің тапсырмасы бойынша біз мына қолдау көлемін 2 есеге ұлғайтамыз. Сондықтан бар перспектива бар, енді тек қана белсенді жұмыс жасау керек. Өнеркәсіптік жылыжай бәйтерек, жылына 4000 тоннадай помидор, 4000 тоннадай қияр шығады. Сол өнімімізден бүкіл Қазақстанға жіберіп отырмыз. Қазіргі таңда жылыжайда 200 адам жұмыс істейді. Бүкіл құралдармен жабдықталған 4-ші поколение. Теплица полный цикл деп айтамыз. Біздер сол дәнді өзіміз егеміз, осы жерден рассады шығарып, рассадыны осы жаққа аударып, осы жерден өнім аламыз.